Алтыншы практикалық жұмыс. Эксперименттік есептерді шешу. Керекті құралдар мен реактивтер. Тұз қышқылы, күкірт қышқылы, барий хлориді және индикаторлар. Лакмус, метил оранж, фенофталин, калий гидроксиді және тұрғыдағы сынауықтар. Бірінші есеп. Сынауыққа тұз қышқылын құямыз. Үстіне лакмусты құямыз. Ертіндіміз қызыл түске боялды. Сынауыққа тұз қышқылын құямыз. Үстіне метил оранжты құямыз. Қызыл түске боялды. Екінші есеп. Күкірт қышқылына барий хлоридін қосқанда не байқадыңдар? Реакция теңдеумен дәлелдеңіздер. Құтыға калий сутісін құямыз. Үстіне фенофталиннен тамызамыз. Сонда таңқурай түске боялды. Бейтараптану реакциясы. Калий гидроксидіне тұз қышқылын құямыз. Түсі өзгергенше тамызамыз. Жылы-X құрылғысында бейтараптану реакциясы кезіндегі тұз қышқылының тамшыларының саны шықты.